Бүгін су шаруашылығы қызметкерлерінің күні, ал шілденің екінші жексенбісі балықшылардың кәсіби мерекесі. Осыған орай сала мамандары брифинг өткізіп, саладағы жемісті істерді сөз етті. Өткен жылы облыста ауланған балық көлемі 9%-ға өссе, экспорт 2%-ға ұлғайды. Ал ағымдағы жылдың 6 айында ауланған балық көлемі 5301 тоннаны құрады. Экспорт 2037 тонна. Өткен жылы аймақта ауланған балық өнімдері 9 мемлекетке экспортталды. Жалпы облыста балық шаруашылығының дамытудың 2021-2030 жылдарға арналған өңірлік бағдарламасы әзірленіп бекітілген. Бағдарлама аясында 2030 жылға қарай облыстың тауарлы балық өсіру көлемі 16 мың тоннаға, балық экспортын 2 есеге арттырып, 500-ден астам жаңа жұмыс орны құру жоспарланған. Нәтижесінде облыста 12 тауарлы балық өсіретін тоған шаруашылығы құрылып, көл тауарлы су айдындарының саны 55-ке жетпек. Жалпы соңғы 5 жылда балық экспорты 1,2%-ға өсіп отыр. Мәселен, биыл 2 мың тоннадан астам балық Ресей, Польша, Нидерланды, Германия, Грузия және Литва елдеріне экспортталды. Сонымен қатар, облысымызда балық шаруашылығын дамыту мақсатында біз тауарлы балық өсіру жұмыстарын күшейтудеміз. Өткен жылы облыста 155 тонна тауарлы балық өсірілсе, тауарлы балық өсіретін шаруашылықтардың саны 10-нан қазір 20-ға артып отыр. 2021 жылдың қорытындысы бойынша тауарлы балық өсірілетін шаруашылықтардың саны 30-ға жеткізетін болсақ, тауарлы балық өсіру көлемі 172 тоннаға жеткізуді қазіргі таңда жоспарлап отырмыз. Облыс бойынша 16 мың тонна белгіленген, оның ішінде жекелеп айтатын болсақ, 12 950 тонна балық шығаратын 16 шаруақты шаруашылық, балық өндеу қуатын 1200 тонна тауарлы балық өсіретін 12 шаруашылық, және де 400 тонна болатын 3 тұйықталған сумен қамтамасыз етілген жүйе, және 1450 тонна балық өсіретін 55 көл тауарлы шаруашылықтары.